Ақтөбеде қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының еңселі ескерткіші бой көтерді. Оның ашылу салтанатына республикамызға танымал қаламгерлер, хәкімнің туған жері Семей өңірінен меймандар келді. Сонымен бірге бүгін өңірде дәстүрлі әдебиет форумы өтті. Әдебиет, рух, қоғам атты шарада сала үздіктер анықталып, әрқайсысы 1 миллион теңге сыйақымен марапатталды. Гүлдана Абайқызының материалынан толығырақ. Әдебиет, рух, қоғам атты республикалық әдебиет форумы өткен жылы өңірде алғаш рет ұйымдастырылды. Ақын-жазушылар саланың өзекті мәселелерін талқылап, жергілікті қаламгерлердің таңдаулы шығармалары енген 27 томдық кітаптың тұсауы кесілгенді. Жас ақындардың шығармалар жинағы жарық көріп, Алтын жебе бәйгесінің лауреаттары марапатталды. Игі шара жалғасын тапты. Бүгін дәл сол алаңда көркем сөздің хас шеберлері қайта бас қосты. Қадірлі ағайын, енді оның барлығы ұлт мәдениетінің өсіп өркендеуіне, қазақ әдебиетінің қарыштап дамуына бағытталған жұмыстардың бір бөлшегі ғана. Енді біздің ұстанымымыз Ақтөбе қаласы республикадағы ірі мәдени орталықтарының біріне айналдырып, ешкімнен кем болмай, сондай бір өзінің тиісті осы салада орнын табу үшін, ал жалпы мәдениет саласының ірісі де, өздерің білесіңдер, жаны сірісі де ол әдебиет. Біз сол үшін әдебиетті насихаттауға жіті көңіл бөлудеміз. Шара аясында әртүрлі жанрда қалам тербеп жүрген жүйріктер анықталды. Әдеби байқау жеңімпаздары 1 миллион теңге қаржылай сертификатқа ие болды. Тақау Ақтанов атындағы жүлдені жазушы драматург Серік Асылбекұлы иеленсе, Қуандық Шаңғытбаев атындағы сыйлық ақын аудармашы Байбота Қошым Ноғайға бұйырды. Ақын Жанат Әскербекқызы Сағи Жиенбаев атындағы жүлдемен қанжығасын майлады. Ақтөбелік ақын журналист Ертай Ашықбаев Іздай Мәмбетов атындағы балаларға арналған шығармалар номинациясының игер атанды. Соңғы жылдары балалар әдебиеті көп айтылып жүр. Балалар әдебиетіне қатысты проблемалар айтылып жүр. Бүгін тапсырылған облыс әкімі Оразалин Оңдасын сөйлеген тағайындаған жеті сыйлықтың біреуі балалар әдебиетіне арналған Іздай Мәмбетов атындағы сыйлық екен. Сол сыйлықты мен балаларға арналған кітабым үшін алдым. Жалпы дүниедегі ең жақсылық ең әуелі балаларға жасалу керек. Соны біздің облыстың басшылықтың түсінгені, біздің жазушылар одағының осыны қолдап отырғаны өте құптарлық жағдай деп ойлаймын. Сондықтан біздің ендігі міндетіміз, басты міндетіміздің бірі осы балалар әдебиетін өркендету, балалар әдебиетін дамыту деп ойлаймын. Бұл сөз өнеріне деген құрмет, туған әдебиетімізге деген қамқорлық, еліміздің түкпір-түкпірінен келген ақын-жазушылар бірауыздан осындай ілтипатын жеткізді. Шара аясында сондай-ақ Талғат Тілеулесов, Нұрлыбек Жұбатқан, Гүлжайнар Қалдинаға жазушылар одағының куәлігі табыс етілді. Одан соң форум қонақтары Абай ескерткішінің ашылу рәсіміне қатысты. Ұлы ақынның мүсіні Абай даңғылы мен Есет Батыр көшелерінің қиылысынан орын тепті. Осы ескерткіш бұрыннан бері осы жерге сұранып тұрады, ал енді бүгінгі сәті түскен күн осы, осындай қуаныштарымыз құтты болсын деп айтқым келіп отыр. Әлемге танымал бас ақынымыздың еңбегін халық болып ұлықтау мемлекетіміздің мерейін арттырады. Ұлы ойшылдың асыл мұрасын ардақтау және жан-жақты дәріптеу баршамыздың міндетіміз. Ол үшін бүгінгі буын Абай мұрасынан нәр алып, рухани кемелдену қажет. Осы ашылып отырған еңселі ескерткіш жас ұрпаққа тағылымды ой салуға тиіс. Бұл Абайдың сөзімен ісін бейнелейтін ақынның тектілігін танытатын туынды. Ескерткіштің биіктігі тұғырымен қосалғанда 6 метрден асады. Қоладан құйылған туындының авторлары белгілі мүсінші Тоқтар Ермеков пен қаламыздағы Айтеке би, Жалаңтөс Бахадыр, Бүкенбай батырлардың бейнесін сомдаған Жеңіс Жұбанқосов. Абайдың бейнесімен толыққан Ақтөбе енді Бақтөбеге айналады деді жиналғандар. Бұған дейін де Ақтөбе қаласында Абайдың ескерткішін орнату туралы жазушылар одағы бұрынғы қаншама басшылыққа хат жазып ұсыныс жасап келген. Солардың ішінен шынын айтайық, мына өркенің өскір, Абайдың рухы желеп жебеп жүрсін. Мына бүгінгі облыс басшысы Оңдасын Сейілұлы, міне сіз ғана сол біздің ұсынысымызға құлақ асып осында еңселі ескерткішті бірінші рет Ақтөбенің төріне орнатып отырсыз.
Kutlu olsun. Ақтөбе енді Абай мен өмір сүретін болды. Ақтөбенің халқы нағыз қайырымды қаланың тұрғындарына айналатын болды. Өйткені Абайдың рухы жебеп тұратын болды. Абайдың рухы демеп тұрады бұдан кейін. Я, Ақтөбеде Абай атындағы ауыл көше бұрыннан бар, бірақ осы уақытқа дейін Қазақтың бас ақынына арналған мүсін орнатылмапты. Кешегі ашылған ескерткішке Ақұштап Бақтыгереева жүрек жырын арнады. Ақында аз болады ау сайрандар күн, шын бақыт табар ақын ойдан бәлкім, асылды жоғалтып ап пейін іздеп кешігіп жүресің ғой қайран халқым. Я, ертеңгі жетектеген немере мен шөберелер осы жерден өткенде, я, мен осындай данышпаны бар, ұлттың баласы екенмін ғой деп өскей, әумин солай болғай, соларға тартайық. Біздің боларымыз болды, бәріне көндік. Енді біз ертеңгі күнге Абай алдында ант етейік, тағзым етейік. Шөбере, немеремізді аз өз ана тілінде, Абай тілінде сөйлетеміз. Оның Абайдың айтқанын, бабасының айтқанын орындайтын болады. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойла, қой дегенді тым болмаса бес сөзді түсінеді. Оны ағылшын тіліне аударып болса да оқиды деп үміттенейік, айналайын ағайын. Гүлден Абайқызы, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.